Барлықтарыңызға сәлем, барлықтарыңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз тез дайын болатын, өте дәмді болып шығатын чебуреки дайындайтын боламыз. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, менің каналымның дамуына үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Ең алдымен газдалған 1 кесе суымызды ыдысымызға құйып аламыз. Оның үстіне шым-шым тұзымызды саламыз, дәміне қарай. Тұзымыз бен суымызды араластырып болған соң, оның үстіне азырақ ұнымызды салып, араластырмай тұрып, оның үстіне жарты шай қасық содамызды салып, қамырымызды илеп демалдырып қоямыз. Қамырымыз демалып болғанша салмасын дайындаймыз. Мен фаршымызды алдын ала қуырып алдым, қатты пісірген жоқпын. Жай ғана сәл қуырып алдым, 5 минуттай. Оның үстіне туралған пиязымызды саламыз. Пиязымызды салып болған соң, дәміне қарай тұз бұрыштарымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Салмамызды дайындап болған соң, жаңағы демалып тұрған қамырымызды алып, өзімізге ыңғайлы етіп, бірінші 2 бөлікке бөліп аламыз. Екі бөлікке бөліп болған соң, қамырымызды тағы майда-майда бөліктерге бөліп жайып аламыз. Бөліп дайындап алған қамырымызды оқтаудың көмегімен өзімізге керекті мөлшерде жайып аламыз. Жайып дайын болған қамырымыздың ортасына салмамызды салып, түйіп аламыз. Міне біздің өте дәмді чебурекиларымыз дайын болды. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, менің каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Күн сайын түрлі видеолармен бөлісемін. Сау болыңыздар.